Рамазан айнын сонуна келмесіне келдім. Иште, бу ай біздер үчін насыл кечті ве асылында Рамазан айнын мусульманлар үчін эмиетлігі. Бу ақында біз бүгін сөз дүрсетечек. Мы све студиямыздың мусафыры Қырым мусульманлар муфтисінің муавины Айдар Өжей Исмаилов. Айдар Өжей, сәлем алейкум, хош келдіңіз. Алейкум, сәлем, сау болыңыз. Айдар Өжей, іште керчектен де мұны бөле бір ан кібі Рамазан айы невбеттеке Рамазан айы да кече ятам. Аслында мусульманлар үчін бу ай насыл кечті? Насыл ифтарлар өткерілді? Ве аслында әрбір джамиде етіштірдіңіз ма ифтарларын кечірмеге? Пек тез келіп кечті бу ай, әлбетті ке. Бұтын гүзел, хайырлы ішлер олғаны дайын, инсанға бір шей зевк берсе, о тез кече. Ама бір ағырлық берсе, бір захмет берсе, о чоқ тайын келе, узун вақыт созылған дайын келе. Оның үшін біз Рамазанны севеміз, Аллаху Таалаға ибадет етмекні севеміз. Оның үшін о, бізлер үшін тез келіп кешті. Чоқсы ерлерді ифтарлар берілді. Дини идаремыз, яшларымызнен, генш тешкілятларымызнен, ишбірлік ішінде, Қырымның ұзақ көшелерінде ифтарлар кешілді. Мәселе, бір волонтерларымызнен бірлікте, біз Қырымның ондан зияде ұзақ көшесінде халқымыздың ярдымлары іле ифтарлар кешірдік. Әлбетті ке, әркез мемнун қалды, чүнкі еллар бойынша анда ифтар кешірмек үшін кімселер бармаған еді. Іште дини идаремыздың қол тұтуынен біздің геншлеріміз, ачық юректілер тешкілатындан волонтерларымыз, имамларымызнен, район имамларымызнен, дин жемиет рейслерімізнен бірлікте о ифтарларыны тешкіл еттілер, пек гүзел хызмет олды деп түшінем. Онан да ғайры біздің Кебир жаминың янында бұтын Рамазан бойынша ифтар чадыры 250 кішілік чалышты, мына жанлы бағлар да дайыма олып тұрды Миллет телеканалындан. Бөле хызметлер Қырымның фарқы ерлерінде, Құрман районы олсын, Бақшысырай районы олсын, Ахмешжит районының фарқлы жәмелерінде, Каменка жәмесі, мәселе Фонтана жәмесінде 150-200 кішілік ифтарлар дайыма беріліп тұрды. Оның үшін Рамазан берекетлі кешті демеге мүлкін. Мұны Москвада да бір әневи мерасим олып кече, әрсене Рамадан шадырваны, әве әнді 3 жылдан берлі Қырым сәкінлері да онында қауыша. Бұ сене де бір делегация барып келді? Әбет, бұ ел Қырым мусульманлары муфтисы Хаджи Эмирали Эфенді озы анда қошылды о мерасимге. Анда Қырым ақшамы япылды о чадырда. Анда 2000-ге яқын инсан ифтар еті. Ве әр күн белі бір миллет менсуплары оз мәдениетлеріні тағдым етелер анда. Ве оз адындан шты о чадырда ифтар берелер. Иште адет узыры айтханыңыз дайын, мына бұйылды бір ақшамны Қырым татарларына айырдылар. Анда біз оз мәдениетімізді тағдым еттік, ве муфтибей чықшта бұлымды, еркезіні хайырлады. Яғни гүзел сыжақ мұйтте бұ ифтарда кечті, Москада да бір ифтар кечірдік демеге мүлкон. Айдар Өжей, біз жанлы эфирдеміз, вешімді сержілеріміз үшін айтмақ істер едім ке, үрметлі сержілер, біздің студиямызда әр заман олғаны кібі жанлы телефон чалыша, вешімді экранларда көрген телефон номера вастасы іле, невбетті ке, ярым саат девамында телефон ача білерсіңіз, бұтын ратсызлаған сөйлер бойынша, әлбетті мевзумыз бойынша, мүлкін олса, телефон ачыңыз, ве ос сөйлеріңізді сеслендіріңіз. Айдар Өжей, фікір садақасы мәселесіне келсек, бұ сені насыл миқдарында ойады, ве асылында оның манасы үште? Фітір демек, бұ яратылыш демек. Демек ке, инсан алы вақты ерінде олған бір мұсулман, Аллаху Таала оны яратқаны үчін бір шүкір ифадесі оларақ, тешекүр ифадесі оларақ, оз яратылышының бір садақасыны бере. Біз халқымыз ішінде оңа башқос садақасы да деп айтамыз. Бұ себептен, яғни Аллаху Таала бізді яратқаны үшін. Оның миқтары Қырым мусульманлары дини идаресінің янында
фаалиет көстерген фетва кеңешінің қарарына көре, ки анда мутехассыз кішілер меселелеріні этрафлыжа бақып, музакере етіп бір қарар чықаралар 200 рубль шеклінде. Кечкен елді миқтар бұ шекілде еді, оның үшін бұ елді юкселтме ихтияжы көрілмеді, хадислеріні, айетлеріні, пеғамбер эфендіміздің вақтындаки тәдбиқатыны козогунде тутып, әмде кунымыздың шартларыны да әлбеттеки козогунде тутып, халқымыздың вазиетіні назар итибарға алып, бөлі бір миқтар белгілемек уйғын көрілді. Оның үшін бұ миқтар әмде шариатымызға, әмде мевджуд шартларға, халқымыздың орф адетіне уйғын бір миқтардыр. Демек ке, алы вақты ерінде олған инсанлар, кені алы вақты ерінде олған дейім. Яғни, базы вақыт оле бір суал келе, мына мен бір пенсия алам 8000 кумуш, ондан маңа 200 кумуш виязда зияде бермек, ағыр келе вейлі ақыры. Бұ инсанлар фытыр садақасы бермек дегіл, олар алмақ иле вазифелідір. Яғни, оларын алмаға аққы бар, олар бермесе гунақ қазанмаз. Фытыр садақасы тыпқы зекат кібік бір ибадеттір. Алы вақты ерінде олған бай кішілерінің үстіне вазифе оларақ юкленді. Оның үшін фытыр садақасының ең аз миқтары 200 рубль оларақ белгіленді. Инсан озы үшін ве бақмақ іле юкімлі олған, месулиетлі олған құранты азалары үшін де берекек. Яғни, мәселе, бір баба, өзінің екі баласы олса, өзі ве екі баласы үшін де берір, апай үшін де, егер апай разы олса, бере білір. Ондан ғайры инсан садақа бермеге істесе, ама 200 күміштен бермеге чаресі олмаса, садақа берір. Фытыр садақасы дегіл, ади, бір садақа берір, Аллаху Тааля чин юреклігіне көре, ниетіне көре, оны да қабул етер, ве савабыны язар, хич бір проблем йоқ, садақа бермектен іч кімсе марум қалмаз, яғни. Ама фытыр садақа айыры, садақа айыры, оны айырмақ керек. Енді инсанлар фаал қошыламы бұна, я да насыл мұнасибет? Инсанлар бұна фаал бір шекілде қошыла. Біз әр ел япқанымыз дайын, мұна 8 ел бойынша девам әтеміз, мерамәтлік акциясы. О ел бойынша девам әте, оның бір мүддеті олмаған бір акция, ама Рамазан айында о ең үст сәвиеге, бөле зирвеге чыға, чүнкі Рамазан айында фытыр садақалар ве зекатлар берілген ай. Бұл бин елдан берлі бөле адет олып келген. Чүнкі Рамазан айы мерамәтлік айы, жүмертлік айыдыр. Оның үшін инсанлар зекатларын да ел бойы башқа айдадығы да Рамазан айында бермекні адет алына кетіргенлер. Іште фытыр садақасы да зекатының бір парчасы, зекатының бір қысмыдыр. Оның үшін қайыр, садақалар, бөле қайыр ішлер Рамазан айында да чоқ япыла, ве оның үшін да зияде паралар келе, ве біз оны мерамәтлік акциясы чәрчевесінде топлаймыз бұтын қырымдан, бөле фондымызда, ве хаста балачықларға біз оны дарқатамыз, ве әсабыны да халқымызға телевидение, радио вастасындан о сайтымызда әрдайым япамыз. Бұ ел фытыр садақаларыны мәселі, 200 күміш дігіл, мәселі, бұғы да есабындан бермек керек, веяқыт, мәселі, да башқа тешкілятлар топламаға әрекет еткеніні көреміз, ама бұ доғыры дігіл. Чүнкі, әркез өз месулиетіне көре лаф етмек керек. Қырым мұсулманлары дини идаресіне, Қырым мұсулманлары ве Қырым татар халқы дини саада ішлеріні тәртіп низамға қоймаға ве алып бармаға ақ берген екен ве полномочия берген екен. Оның үшін біз әм Аллаху Тааляның огінде месулиетліміз, әм халқымыздың огінде де біз месулиетліміз. Айтқан созымыз үшін, алған қарарымыз үшін. Оның үшін дини идаре егер 200 рубль деп айтқан олса, оңа халқымыз уймалы, қырым мұсулманлары уймалы, ешкім сенің башқа созыны дінлемемелі ве месулиетлі бір шекілде дини саада бір айрылықларға, парчаланмаларға имкен бермеден бұ ішіні, өз ибадетлеріні еріне кетірмелідір. Айдар Хожа, бір телефон бағымыз бар, келіңіз дінлейік, сұхбат етеміз. Алло. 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 Алло.
Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Akşam seyircileriniz hayırlı olsun. Sağ olun. Benim bir sualim var. Bu mesela bana bu periode çoğalda alıp bakan vaktlerinizi birinciden Kur'an'dan çıkarsınız. Kur'an asıllı tura, Kur'an toz basa dizgin manalar kete, yakşı. Ya bu bizim camilerimizin, eski camilerini alamız, akçı masraf etemiz, tamırlıyımız, minareler yapamız. Bu 12 ayın içinde 2 bayramımız var. Bu bayramlarda bu minarelerde ne vakit canlı ses çıkacak? O basamaklar tozdan arınacak. Teknika dediğin için teknika kete doğru. Bir yılda 2 kere orada bayramında, Kurban Bayramı'nda bu camın neresinden mazinler canlı sesli mümkünüm. Slavyanlar canlı sesli çan kakalar. Anladık. Hı-hı. 25 yıldan beri bütün reproduktörden ezan eşliğe doğru. Sağolunuz. Teknika öte. Boş iler bulmağı mümkünüm yoksa yokum. Anladık sualınızı, çok sağolunuz. İşte imamlar meselesi, ben öyle anladım. Yok, bunda ağamız canlı bir şekilde imamlar minaretke çıkıp o seslerinin böyle ezan çağırsınlar dey. Şimdi endi bayramlarda depayta iki bayramda ezan çağırılmayı biz bunu bilemiz. Elbette ki cumalarda ezan çağırıla. İmamlar istese çıkabilir yani 80-100 basamak çıkar tuşer yani istese bunu yapar. Ama şunu anlamak gerek ki minaretten canlı böyle ezan çağırsa da insan o uzakka iştirmez mikrofondan ya ki bu zamanevi usilitel aletlerini kullanıp sesini eşittirgen dayın. Onun için bunda maksat tope bir yerge çıkıp sesin uzakka eşittirilmesi. Kunumuzda insanlar ozu çıkmağa kıynalmay onu zamanevi aletlerden yapay ve maksat meydanğa kele yani. Çünkü sesini uzakka yetkizmek esas maksat ezan çağırılmaktan namaz vakti kelgenini eşittirmek, camiye insanlarını çağırmak bu da pek güzel bir şekilde mikrofon vasıtasıyla yapıla, imamlar özleri çağırla. Ama cemaat müracaat etse işte yılda bir kere iki kere ile eski böyle hatıralarını nasıl canlandırmak için imamga rica etme mülkün imam efendi minaretke çıkar. Bunda hiçbir problema yok. Bu dini idarenin yasaklağını ya da öyle olsun böyle olmasın degen bir meselesi değil. Bizim tek talabımız 5 vakit ezanlarının okunması, camilerinin açık olması, cemaatimizin de o camilerini yaraştırmasıdır. Hı. Tek talabımız bu. Әйдіруже, енді байрамға яваш-яваш яқынлашамыз. Мұна діни дәре айтты ке, байрам қысмет олса июнь 25-інде олачақ. Әбет. Ама әпсі бір, шты, әр заман ұлғаны кәбі, шты, язықлар олсын, ама базы инсанлар айталар ке, байрам 26-сында олачақ. Ве мұна бұ вазиетіне насыл, шты, күрешмек, ве насыл бөлі бір провокацияға тұшмемек. Байрам 25-инде, байрамын бірінші күні, бұйыл Рамазанны біз 29 күн тұтамыз. Оның үшін базы инсанлар әлбетте ке 30-інші күнде Рамазан деп чықмаға әрекет әтелер. Шымдыден біз оның сигналларынды әнді алып башладық. Ондан да ғайры, меселі, Хабашилер деген бір фырқа тақвим чықарғанлары вақыт, олар 30 күн анда әнді Рамазанның башында әнді қойған әділер. Демек ке, бұ бір фитне фесат қарыштырмаға бір азырлық көрділер әнді бір ай оғынден. Әбемен бәлесем кене кешкен ел олғаны дайын бөйлі бір әрекетлер әм онлар тарафындан, әмді башқа мұнда Әнді ұзын еллардан берлі фаалиет көстеріп келген Хизбут-Тахрир башта олмақ үзіре башқа бөлі радикал ақымлар тарафындан, экстремист ақымлар тарафындан көстерілі жектір. Халқымыз бұңа итібар әтмемек керек, ве іш кімсені дүңлемемек керек. Чүнкі мен кені фытыр садақасының аляқалы да айтып кештім. Бұ фарқлы фікірлер кені де бұ инсанлар ве бұ фырқалар тарафындан сеслендіріле орталықны қарыштырмақ үшін. Ve bayram meselesinde de daima fitne fesat çıkarıp duralar. 20 yıldan beri biz bunun şahidi olduk. Rusya devleti bunda öz kanununu yerleştirgen son kene de bu faaliyetlerge devam ettiler ve
Maalesef ideologları dışarıda olmak ile beraber mında yaşlarımızı bu işke kışkırtıp, itep, onların pravoohranitellerge yem yapalar. Yaşlarımız da maalesef ya tecrübe eksikliğinden ya da bazı böyle fikirler, yani fanatik bir şekilde tutulganları sebebinden demek ki etrafını kormiler, bakmalar ve siyasi ayın oyunlarga alet olalar. Kurban kiteler. Onun için büyükler hususan öz balalarına muhayet olmak gerek. Bayram 25'indedir. Dini idare mesuliyetlidir din işlerinden. Onun için halkın dinleyeceği özünün dini idaresidir. Hiç başka yerlerden gelgen anonim telefonlardan, Saudi Arabistan'da öyleyken, bilmem Yardanya'da böyleyken, bilmem başka yerlerde şöyleyken itibar etmemek gerek. İnsan özünün dini idaresini dinler. Özünün örf adetine uygun bir şekilde, özünün yaşağan yerlerine, şartlarına uygun bir şekilde dini idaresi karar verir ve halk da birlik beraberlik uğrunda kendi temellerini muhafaza etme uğrunda, kendi örf adetini muhafaza etmek uğrunda bu kararga uyar. O vakit biz tek Kırım Müslümanları değil, hem Kırım Tatar halkı olarak da özümüzün bir halk olganını ortaya koyarmız, korsetirmiz. Eğer de bir insan çıkıp bir fikir aytacak olsa ve herkes ya da bir kısım insanlar da onun ardından çapıp gidecek olsalar, bu demek ki biz zayıf bir toplumuz. Demek ki bizim bir özegimiz yok. Dandırık bir toplum olgan olamaz. Kaysa yerden bir ses çıksa, kim telefon açsa böyle dese, biz onun ardından çapıp kütmege demek ki hazırmız. Ondan da gayrı. Bir insan sabah camiye gelir, sabah saat 6'da dini idaresi ilan etken, müftiyatı ilan etken, mesela bayram sabah saat 6'da olacak. Eğer de birisi kapılarını kapatsa, ya ki cibermegen dayan olsa, geçken yıl biz bu tecrübeni yaşadık. Maalesef bu terbiyesizlik yapıldı. Ve vatandaşlarımızga camiye kırmege bazı yerlerde mania teşkil ettiler. Demek ki bu insan çetke çekilecek, caminin kapısı açılacak ve halk kırecek, bayram namazını kılacak. Hiç kimse bu halka dini idarenin ilan ettiği bayram günü camiye kırıp namazını, ibadetini kılmaya tohta deyip ayta almaz. Mania teşkil etmez. Onun için biz halk olacak olsak, biz irademizni ortaya koyacağımız, örf adetimizni korçalacağımız ve şerefli bir duruşumuzu, bir pozisyamızı sergileyecekmiz ortalığa. Hiçbir fırkalarga bizim ile manipülasyon etmeye imkan vermeyecekmiz. Bizge, bizni bölmeye imkan vermeyecekmiz. Bu halkımızın geleceği için pek hayati emiyetke malik bir meseledir. Edirce da bir telefon bağımız var. Alo. Alo. Aha. Ne? Buyurunuz. Alo. Alo. Да, да. Alo. Siz efirdesiz, buyurunuz. Aha, ben Aydar. Selamun aleyküm Aydar hocam. Aleyküm selam. Ben sizge böyle bir sevalim var, sonra vermek isteyeyim. Ben buna şimdi oraza vakti. Biz her akşam yatsı namazın, teravih namazını keşireyim. Bu teravih namazında her rekatta niyet etmek gerek mi? İli Allah'u ekberde fokus etmek gerek mi? Biz 20 rekatı nesinde her rekatta Salih Ali Muhammed teravih namazı niyet degen ne yapamız? Böyle böyle şiir gerek mi? Böyle şiir yapmak ili bir niyet almak gerek mi? Bir neden başlamam halde. Tamam. Sağ olun. Teravih namazını başlaganda bir kere niyet alınsa yeterlik. Teravih namazı adet üzere 2'şer rekat, 4'er rekat ta kılınabilir. Bizim camilerimizin çoğusunda Hanefi mezhebinde esas olan 4'er rekat kılınmasıdır. Yani 20 rekat 4 selam ile kılına. Onun için 20 rekatının başında bir kere niyet alınsa esasında o yeterliktir. Çünkü biz 20 rekatını kılmaya, yani bütün teravih namazı için niyetlengen olamız. Onun için daha sonraki rekatlarda niyet almak şart değil.
Айдрожа, байрам күнлері үште наслы мерасимлер олачақ, аневи намазлар, менуле анладым? Эбет, аневи намазлар. Ислам дининде эр шей дуа или намаз или башлана, онын үчін біз байрамны да намаз или башлаймыз адет үзре. Ораза байрамда оле, хурбан байрамда оле. Эб бірлікте чықып байрам намазыны эр кішілер қылалар, мутлақа чықмақ кереклер, онын үчін бұндан да еркезіні чағырамыз. Байрам намазына торончықларыны, балачықларыны алып чықсынлар. Бұ эм Аллаху Таалаға бір шукур ифадесідір. Байрамны доғру бір шекілде башламақтыр. Эмде орф адетімізге балларымызды алыштырмақ демектір. Джамиге бармаға алыштырмақ демектір. Халқнен бірлікте олмаға балачықларымызға алыштырмақ демектір. Оның үчін пек мұйым меселе. Ве келечек базар әртісі күні, июнь 26 күні, бұтын жүмхурет бойынша ратлық күні, е? Эбет, бутун жумхурет бойынша ратлык куны муфтимызның мурачатынен республикамызның башы бу ораза байрамына ве хурбан байрамына де бірер күн олмақ үзіре татил куны илан еткендір. Бу себептен іште бірінші күні базар күні олғаны үчін 26-й, яғни ораза байрамының екінші күні ресми татил күні илан етілгендір. Ама бірінші күні затен базар күні раатлық күнудыр. Іште мен кене де қайтарып айтмаға істейім, бармақ басмаға істейім бұ меселеде. Байрам күнлері осын, дініміз хұсусында осын, бірлік бераберлік меселесінде, она сон тіл меселесі осын, бұ тек белі бір тешкілятның, белі бір идаренің вазифесі дегілдір. Олардың вазифесі бір координациядыр, бекін бір ел көрсетмектір, насиат етмектір, ама тіл олсын, дини меселе олсын, бұ халқымызның меселесідір, милли бір меселедір демек істегенім. Оның үчін муфтият айтты тамам, муфтият бақсын меселесі іле чезілмей. Яғни бұтын халқымыз бұңа бір қадда зияде әмиет көрсетермек керек. Оның ғайры меселе шынды біз малумат алдық. Бұ фарқлы фырқа менсуплары, хұсусан хабашилер фырқасы, меселе имза топлап жүрелер. Мәселе, Фонтан қасабасында, Акмешет қасабасында да Қырымның фарқлы ерлерінде өзлері регистрациядан кешмеге істейлер. Яғни біз кені де Украина вақтындағы дайын о нелерге қайтажақмыз мы? Бұ айрылықларға ел бережекміз мы? Біздің қапымызға келіп, мына біз муфтият құрмаға істейміз, бізге қол тұтыңыз, бізге девлет изін берме дегенде козашық олмақ керек халқымыз. Қайсы бір муфтият, насыл бір муфтият? Инсанлардың бір дәне, біз бұ халқын, бұ милеттің бір дәне муфтияты бар. Оның үшін огне кетіріп бір еврак қойғанда, әмен қол қоймамақ керек. Инсан бір оқып бақмақ керек, танышмақ керек. Кім келді саңа? Насыл дини бір меселені саңа кетірділер? Де кетірген инсан кімдір? Район имамың мы? Моллаң мы? Дин жемиет рейсің мы? Йоқса тыштан сенің іш танымағаның бір инсан келді де саңа бір меселе арзете, ве сенден имза топлай. О сенің қолыңы, сенің имзаңы, сенің рейіңі, да соңра насыл бір мақсатларыны қуланажақ? Милетіңі айырмақ үчін, фитне фесат чықармақ үчін мы қуланажақ? Йоқса милетке файда үчін мы қуланажақ? Оның үчін бізлер бұ вазиетте, бұ дәуірде пек мұқайт олмақ керекміз, сақаллы оғымызге келген әркезге баба деп айтылмаз. Айдрожа, екі дақымыз қалды, бүгін Қадыр кежесі, мен берлесем, әрбір қырымы мұсылманыны қайырламақ керек бүгіне, сізден де мүлкін олса. Әбет, дини идаремізнің адындан ве шақсым адындан халқымызға бұ Қадыр кежесін қайырларға веселе олмасыны тілейім. Қадыр бұ қиметлі демектір, біз озымызың қиметімізні, ватанымызың қиметіні, бұ тыншылықның, тынш көк көбе астында яшамақның қиметіні, жәмелеріміздің ашық, әзанларымыздың оқылғанны, біздің ораза тұтмаға, ажылыққа бармаға, намаз қылмаға, имканымыздың қиметіні аңламаға бізлерге себепші олсын. Бұ бір, екіншіде, Қадыр кежесінің манасы құдрет, күч демектір. Аллаху Тааля бізлеріні құдретлі, күчлі бір халқ япсын де, кележегіміз де сағлам айдын олсын иншалла. Аллаху Таалядан бұ мұбарек кежеде тілегім бұдыр. Әпіміз бір-бірімізге халқымыз үчін дуа етейік иншалла.
Друзья, келгеніңіз үшін чок сау болыңыз. Студиямызда сіздің көрмеге дайыма мемнюнымыз ве келешек байрамларыңыз қайырлы болсын. Алла разы болсын. Сізге де шабыс. Құрметті серіжілер, мен сізге хатырлатам. Бүгін студиямыздың мұсафыры, Қырым мұсылманлар муфтисінің муавені Айдар Хожа Исмаилов олды. Ачықлав программасы соңына келіп, сізге ей ақшамлар тілей. Келешек эфирлерге қадар көрішкенше, сау болыңыз.